Әлібей Жұмағұловтың ісі бойынша күдікті деп табылған Арман Әбілтаев ұсталды. Ақпаратты Астана қаласы Ішкі істер департаменті таратты. Ауыр қылмыс жасады деп мемлекетаралық іздеуге жарияланған күдікті Арлан арнайы бөлімшесінің күшімен құрықталды. Полицейлердің айтуынша Арман Әбілтаев сырт келбетін өзгерткен. Ол қапсақалын қырып, көзіне көзілдірік тағып, бой тасалап жүрген. Естеріңізге сала кетейік, 1980 жылғы Арман Әбілтаев белгілі кәсіпкер Қайрат Жамалиев және оның көлік жүргізушісі үшеуі 24 жастағы Әлібей Жұмағұловты ұрып соққан деп айыпталуда.